Қазақстанда өндіріс жанданып, отандық өнімдерді қайта өңдеу қарқын алып барады. Саладағы өсім жыл басынан 6%-ке жуықтаған. Есесіне жергілікті тауар түрлерінің экспорттық әлеуеті арта түсті. Жалпы өзге елдер нарқымен алыс-беріс оңалып, сыртқы сауда саттық қайта қызған. Бұл туралы үкімет отырысында ұлттық экономика министрі Әсет Ерғалиев нақты сандық дәйекті деректер келтіре отырып мәлімдеді. Ағымдағы жылғы қаңтар маусымда сыртқы сауда тауар айналымы 45,3 миллиард долларды құрап, оның ішінде экспорт бойынша көрсеткіш 27 миллиард долларды құрады. Бұл ретте өнделген тауарлар экспорты 25%-ға 8,9 миллиард долларға дейін өсті, тауарлар импорты 18,3 миллиард долларды құрады, жалпы сауда балансы 8,7 миллиард долларды құрап, 10 деңгейінде сақталды. Әсет Ерғалиевтің дерегінше, жалпы биылғы 7 айда ел экономикасының өсу қарқыны 2,7%-ті құрап отыр. Ал нақты сектордағы даму көрсеткіштері 3,6%-ке жеделдеген. Әсіресе елдің қызмет көрсету саласында іскерлік белсенділіктің артқаны байқалады. Инвестиция тарту жағы да еселене түскен. Өз кезегінде үкімет басшысы Асқар Мамин маңызды әлеуметтік экономикалық бағыттарда тұрақты өсімнің ұлғаюын қамтамасыз етуді тапсырды. Әкімдіктер осы өсу қарқынын төмендетпеуге тиіс. Осы серпені сақтау үшін экономиканы артықтандыру, инвестициялар тарту және жұмыс орындарын сақтау бойынша жұмысты жалғастыру қажет. Сонымен қатар премьер-министр мүдделі органдарға әлеуметтік маңызы бар тауарлар бағасын тұрақтандыру бойынша тапсырмалар берді.